Сәлеметсіздер ме? Ыбырай Алтынсарин атындағы жалпы білім беретін номер 25-ші орта мектеп. 2020-2021 оқу жылындағы білім алушылар арасында ұйымдастырылған тәрбиелік, шығармашылық іс-шараларымыз ұлы ағартушы, педагог, этнограф Ыбырай Алтынсариннің 180 жылдық мерейтойына арналды. Халқымызда жақсының аты өлмейді, ғалымның хаты өлмейді деген дана сөз бар. Сондай хаты өлмей келе жатқан ғалымдарымыздың бірі, балалар әдебиетінің атасы, бүкіл өмірін қазақ балаларын оқытуға арнаған адам, Ыбырай атамыз. Мектебімізде Ыбырай өмірі мен шығармаларын насихаттау мақсатында жүргізілген іс-шараларға тоқталар болсам. Кел балалар оқылып, өлең жолдарын оқу байқауы. Жүйріктен жүйрік озар жарысқанда эссе жазу байқауы. Жас жұлдыз өлең жолдарын оқу байқауы. Қаңтарда туған қаламгерлер дөңгелек столы. Буккроссинг кітап алмастыру акциясы. Менің отбасым және кітап оқу байқауы. Карта Казахстана в 19 веке ғылыми зерттеу жұмыстары байқауы. Ыбырай Алтынсариннің 180 жылдығына арналған салтанатты сап жиынының ашылуы. Кел балалар оқылық өлең оқу байқауы. Даланың дара ұстазы апталығы. Ұлт мақтанышы сынып сағаттары. Өткізіліп мұғалімдер мен оқушылардың бірлескен еңбегі нәтижесінде ұлт ұстазының күймесі жасалып, мектеп музейіне қойылды. Назарларыңызға рахмет.